Камера қос. Аяқтан кеш алдымнан. Әне, көресіңіз ба? Не қылып жүрсіңіз? Талап қоюшы өзімдегі әскери қоғам жауапкер Қашановтаған Жұмағалиев Мұратбай және тізім бойынша жауапкер қатысты ереуіл заңсыз деп тану туралы азаматтық іс бойынша отырсын. Мынау ереуіл емес, мынау еңбек дауы. Мына алып кет сотыңа. Ереуіл емес, мынау еңбек дауы. Сотыңа айт. Сабақ оқысын де, оқытып отқан мұғаліміне сәлем айтсын. Түсіндің ғой? Осы бойынша еңбек дауы, тағы айтамын. Шық неден босат. Ереуілді өзеннің әкіміне, облыстың әкіміне барып айтсын. Түсіндің ғой? Бар, ҚазМұнайГаздың басшысын соттан бірінші ереуілмен. Сосын барып маған келесің. Тона СБ-ні да түсір. Былай түс алдына. Тона СБ-ні да түсір. Кеттің былай маңына. Түсір мына СБ-ні да. Жақындат түсір. Атың кім ә сенің? Атың кім? Бері жақындашы. Жақындашы бері қарай. Атың кім? Көрсетші әке. Бар, боссың. Сәлем айт. Өз көрейін. Сафар Талғат. Не болды? Қидыр Атаұлы. Қауіпсіздік жөніндегі маман. Болдың ба, түсір? Жолың болсын. Шық. Ана охрана есіктерін жауып ал. Тонақтарын ашып жүрген. Солардың үстінен қаттама толтыр давай. Мына жерде мен әңгіме айт.